Баягыда макта кыз болупту. Bir күнү ол үйүн жыйнап жүрүп, жерден bir мейиз тауып алады. Мысык! Кел бері, мейіз бар. Бирок мысык келмепти. Келмесең келме. Деп, мейізді өзі жеп қояды. Неге шақырдың? Ендеше қатығыңды төгем. Құйрығымды кесіп аламын. Ал, болды, енді білдің бе? Апа, құйрығымды берші. Менің қатығымды төле. Жарайды, сиырдан қатық сұрайын. Сиыр, маған қатық берші. Қарным ашып тұр. Маған жапырақ әкеліп берші. Жарайды, қазір барайын. Ағаш, жапырағыңды берші. Жапырақ берер едім, бірақ сусап тұрмын. Су әкелсең беремін. Жарайды, қазір әкелемін. Қара, мысық келе жатыр. Сәлем, қыздар. Достым ағашқа су керек екен. Маған аздап су бере аласыздар ма? Бізге сағыз әкеліп берсең, саған су береміз. Келісесің бе? Оу, мысық жан, не керек? Маған сағыз берші. Саған сағыз ба? Онда маған бір жұмыртқа әкел. Тауық апа, маған бір жұмыртқа бере аласың ба? Маған бір уыздан әкеліп берсең, мен саған жұмыртқа беремін дейді. Енді не қыламын? Деп күмәнданып жолға түседі. Жаныңның барында айт. Үйіңде не бар? Бір табақтар бар. Маған бір уыстар бер. Жарайды. Қазір әкелемін. Бір уыстар. Рахмет. Саған бір уыстар әкелдім. Ой, рахмет, мысық жан. Мынау саған, жаңа ғана салған жұмыртқам. Ой, үлкен рахмет, дастарханға дәм болады. Ас болсын. Ой, мысық, аузыңа не ұстап келдің? Мяу. Жұмыртқа екен ғой. Рахмет саған, жарайсың. Мынау сенің ақың. Мяу. Жолың болсын. Қарашы, әкеп қойғанын. Сағыз екен ғой, суды ішкін келе ме? Мә, жаңадан алған су, салқын. Мынау жас жапырақтарды саған әкелдім. Міне сенде дәм көр, жаңа сауылған сүт. Мысық айранды мұқият көтеріп, мақта қызға әкеліп берді. Қыз оның адалдығына риза болып, бұрын жоғалып қалған құйрығын қайта тігіп берді. Құйрығы орнына келгенде, мысық шаттанып, көздері жарқырап кетті.